Шұғыл хабар. Ресей Киевке соңғы уақыттағы ең қуатты шабуылдарын жасады. Президент Зеленский бұл Мәскеудің бейбітшілікті мүлдем қаламайтынын көрсетеді деп мәлімдеді. Бұл сұмдық жағдай дәл Трамппен кездесу қарсаңында орын алды. Киевте 10 сағатқа созылған зымырандар мен дрондар шабуылынан 2 адам қаза тауып, 32 адам жараланды. Ресей 500-ге жуық дрон мен 40 зымыранды қаланың энергетикалық нысандары мен тұрғын үйлеріне бағыттаған. Шабуыл салдарынан Киевтегі үйлердің 40%-ы жылусыз қалды. Тұрғын үйлерде үлкен өрттер шығып, тіпті BBC журналисінің үйіне де снаряд түскен. Халық қыстың ортасында аяз бен қараңғылықта қалып отыр. Осыған қарамастан Зеленский Флоридаға жол тартты. Онда ол Дональд Трамп пен ақш пен Украина дайындаған 20 тармақтан тұратын жаңа бейбітшілік жоспарын талқылайды. Бұл келіссөздер соғыстың тағдырын шешуі мүмкін. Жағдай өте күрделі. Біз Флоридадағы кездесудің нәтижелерін бақылаймыз. Әлемнің барлық жерінде тыныштық пен бейбітшілік болсын. EBB News арнасына жазылып, әлемдік маңызды оқиғалардан хабардар болыңыз.